Силквестардың мюзикл саяхатындағы соңғы аялдама осы француздар жерінен бұйырған екен. Даңқты Дракула мюзиклындағы ең мұңды партияны біздің батыл қызымыз Саида дайындап келген екен. Ендеше қарсы алайық. Көзіме жас келді. Мен бұл әнді сезімсіз айта алмаймын. Музыка деген біз ғана сезіне білетін, жеткізе алатын дүние. Мен ес білгелі бері ән айтып келемін. Жуынатын бөлмемде микрофоным болатын. Сонда сұхбат беріп, ән айтатын едім. Болмаса, қандай да бір кино түсіріліп жататын. Көбіктерден басыма тәж жасап алатынмын. Бала күніммен осы қиял ішінде жүрдім. 13 жасыма қарай кәсіби әнші боламын деп нақты шешім қабылдадым. Өйткені бізбен шырқа бағдарламасына қатыстым. Онда Элвис Преслидің Only You әнін айттым. Кейін бағдарламадан тек мұрнымды ғана көрдім. Бұл әрине күлкілі, әрі толқынысты болды. Көп кішкентай қыз едім. Ең жарқын өнер көрсетуім сол болды. Кейін мен балалар демалыс орындарына түрлі концерттерге шақырту ала бастадым. Осылай барлығы сәтті басталды. Ең алғашқы сахнаға шыққан сәтінен ләззат алсаң, онсыз өмір сүре алмайсың. Мен бүгін Дракула мюзиклынан бір шығарманы орындаймын. Бұл ән жанры романтикаға жақын жандарға арналады. Шынымен, махаббатты билік деп білетіндер үшін арналған ән.
Өзбекстан, Саида, қошеметтеріңіз. Жалпы байқауда соңғы шыққанның плюсын білеміз. Дайындалып аласың, қарсыластарыңның өнерін тамашалайсың, білесің. Ал минусы бар ма? Я думаю, что судить нашим зрителям, әрине, құрметті қазылар мен көрермендерге бәрі көрінген шығар. Кез келген орындаушыға аяқтау өте толқынысты дер едім. Иә, дұрыс айтасың. Қазір қазылар алқасының пікірін сұрайық. Гүлнұр ханым. Сіз дәл қазір өте әдемі шығармалардың бірін орындадыңыз. Сіздің кәсібилігіңіз сезіліп тұр. Техника дұрыс қойылған. Орындау техникаңыз маған қатты ұнады. Бірақ кішігірім бір ескерту бар, соңғы нотаны тағы да созу керек пе еді дегенмен бәр тамаша. Захра ханым. Біріншіден, керемет шығарма, тамаша дауыс. Саида менің ойымша болып толған әртіс, кез келген образды алып шығалады. Жаңа ғана соны дәлелдеп берді. Бір ғана менің жеке пікірім бар. Соңғы кезде негатив дүниелерді қабылдай алмай жүрмін. Ал сіздің қойылымдағы бейне қатар аса үрейлі болған сияқты. Бұл образ сізге жарасады. Сіз барлығының тігісін жатқызып көрсеттіңіз. Сондықтан тек құттықтаймын. Көп-көп рахмет, құрметті қазылар алқасы. Көп-көп рахмет, рахмет. Саида, саған да рахмет. Не деген бұл образ, Саида? Біз бәрімізде балалық шақтан өттік, ертегі жақсы көрдік, иә, және де ертегідегі ең басты айтылатын тақырып бұл мейірімділік қашанда зұлымдықты жеңіп шығады. Өсе келе, есейе келе, өмірді көре келе, сенің осы қағидаға деген көзқарасың өзгерді ме? Мен негізі ертегілерге, ғажайыптарға сенемін. Жыл сайын жаңа жылда кішкентай бала сияқты тілек тілеймін. Мен телеэкран алдында отырған әр көрерменге барынша ғажайыптарға сенетін бала болып қалуды тілер едім. Біз өскенде өкінішке қарай әке-шешемізден ажыраймыз. Сондықтан ата-аналарыңыз ұзақ жасасын. Біз ұзағырақ бала болып қалу үшін, ғажайыптарға сену үшін. Ғажайыптар өмірде бар, кейде кездесіп тұрады. Көп рахмет, керемет сұхбат болды тағы да. Саида, Өзбекстан, біздің кешіміздің нүктесін әдемі қойдың. Жер орнымызға.